Ақтөбелік спортшылар жекпе-жектен өткен ел чемпионатында жүлделі екінші орынды алды. Бұл жалпы командалық есепте. Енді оларда алда Азия және әлем чемпионатына қатысады. Байрақты бәсеке туралы толығырақ тілші өрбітсін. Былғары қолғап шеберлері еліміздің әр өңірінен жиылды. Олардың әр қайсысы өз аймақтарының намысын қорғап, елдің туын көтеріп жүрген мықтылар. Бұл жолы өзара күш сынасты. Өйткені шет мемлекетте жеңіс тұғырынан көрініп, қазақ жалауын көтеретін лайықты жанды анықтау қажет. Біздің ерекшелігіміз ұлттық спорт болғандықтан, біз нақты өзіміздің ұлттық тәрбиеге, қазақшылыққа, қазақша сөйлеу жәнегідей. Содан кейін мынау біздің алдымыздағы мақсатымыз әлем және әлем біріншілігінде және Азия біріншіліктерінде осы құраманы іріктеп алдымыздағы халықаралық жарыстарға дайындап шығару. Алдымызда Түркия мемлекетінде Анталия қаласында екі кезең оқу-жаттығу жиыны өтеді. Ол 20-шы шілде мен 17-ші маусым күндері. 17-20 маусым аралығында өткен жарысқа ерлер мен әйелдер құрамасын қосқанда барлығы 120 спортшы қатысып, 15 салмақ дәрежесі бойынша сынға түсті. Олардың қатарында спорт шеберлері бар. Көш басында әлем чемпионы Мирас Ұлықпанов бастап тұр. Енді алаң қалауымен бүгін бірінші орын алдым. Өзім жерме, неме, қойысты алып қалып отырмын, намысты бермей. Не деймін, осына ағайларыма, тренеріме рахмет, Айбек Шоқыққа оқу жаттығу болады, Турция қаласына Анталия деген жерде. Бұйырса, Алла қаласа, солған жүйіру атса, сояққа оқу жаттығу жасаймын. Алда жарыстарда енді Азия, чемпионат Азия болады, мир болады алда жарыстарда. Соған бұйырса, Алла қаласа дайындаймын. Үш күндік жарыста Ақтөбе құрамасы 12 команда арасынан екінші орынға ие болды. Енді олар күзде өтетін Азия және әлем чемпионатында бақ сынайды. Аружан Қаратаева, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.